Енді осы жан өзгеде жаңалықтар толығырақ. Елімізде келер жылдан бастап 11 жастағы 100 қызға папиллома вирусына қарсы екпе егілетін болды. Бірақ вакцина салу үшін ата-аналардың жазбаша рұқсаты болуы міндетті. Денсаулық сақтау министрлігі сынама сәтті өтсе, екпені міндеттелген профилактикалық вакциналар санатына қосады. Папиллома вирусы әйелдерде жатыр мойны обырының дендеуіне әкеп соғатын негізгі факторлардың бірі. Жаман аурудың бұл түрі соңғы 5 жылда барлық жастағы қыз-келіншектерде 30% артқан. Ақ халаттылар бір ауыздан папиллома вирусына қарсы екпе дауасыз дерттің шипасы болады деп отыр. Десе де қатерлі ісіктен сақтауға мүмкіндік беретін бұл екпеге жұрттың пікірі сан алуан. Талшыбықтай өсіп келе жатқан қыздардың ағзасына екпенің қажеті шамал дейтіндер де көп. Тіптен екпе алған қыз бала болашақта бала туу мүмкіндігінен айырылып қалама деген қауіптің бары да жасырын емес. Ал жауапты министрлік болса, бұның барлығын қауесетке балап отыр. Бұл екпені біз 2012 жылы сала бастайық дегенбіз. Көпшілік қарсы болды. Алайда біз басқа да мемлекеттердің тәжірибесіне зер салуымыз қажет. Әлемнің 140 елі осы екпені салдыртып отыр. Бұл елдерде жатыр обыры 60%-ға төмендеді. Оралда 24 жастағы келіншектің өлімін туыстары диагнозын таба алмаған дәрігерлерден көріп отыр. Артында екі бүлдіршіні жәутеңдеп қалған Асылтас Әренованың анасы ақ халаттыларды кешіре алмайтынын айтады. Сөзінше өткен демалыс күндері марқұмның емізулі баласы төсін түстеп алғаннан кейін жарасы асқынып жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілген. Бірақ ақ халаттылар Асылтас Әреноваға қарамай, бір-бірлеріне сілтеп уақыт жоғалтты дейді жақыны. Қазір қайғыдан қан жұтып отырған туыстары кезек күттіріп ауруханадан ауруханаға жіберген дәрігерлерді жазалауды сұрап отыр. Дәрігерлер өз кәсібінің білгірі болса, қазір қара жамылып отырмас едік, дейді 24 жастағы қызының мәйтіне қарап жаны қарс айрылған ана. Марқұмның анасы Елмира Аренова кенеттен ауырып барған қызының диагнозын таба алмаған дәрігерлерді әрлі-берлі сабылтып, ауруханадан ауруханаға жібергендерін, кезек күткізіп қинағандар үшін кешіре алмайтынын айтады. Енді анасыз қалған екі бүлдіршіннің жайы не болар екен деп зар илеп отыр. Тоқтамайтын врачтар бәрі жұмыла келіпті. Жоқ, мына біздікі емес бұл дейтін. Мастит хирургқа бар, ГМ-ға барыңдар дейді. ГМ-ға бардық. ГМ-да жол жүріп қалдық. Қайта жүреді. Үйге барған мама жүре алмай, қайдан алып келдік? Скорый шақырып қайтамыз көремін. Осыдан бірнеше күн бұрын марқұмның төсін емізулі сәбиі тістеп алған соң жара пайда болып, Асылтастың кеудесі сыздап ауыра бастаған. Ақыры омыраудағы жара шыдатпаған соң жедел жәрдем шақыртады. Асылтаспен барған жақындарының айтуынша, ондағылар қатты ауырып тұрған науқасқа қарамай хирургқа кезек қалдырған. Бірақ өзін жайсыз сезінген қызымыз дәрігер кезегін күтуге шыдамаған соң үйге қайттық дейді. Артынша қайта жедел жәрдеммен жұқпалы аурулар ауруханасына түседі. Ол жердегі дәрігерлер келіншектен ештеңе таппаған соң үйіне қайтарады. Үйде жағдайы күрт нашарлаған Асылтас облыстық ауруханаға жеткізіледі. 24 жастағы жасана кеше 27 ақпанда жан сақтандыру бөлімінде қайтыс болады. Ораға барып тұрмай, енді ауруханаға барғанда көмек көрсету керек енді. Сығып кеткен жоқтыға бір өзіміз аңлап қалып отырдық бәріміз. Ешқандай диагноз таба алмайды. Түгімде мамандар отырған сонда біздер деген халық болып, ел болып соларға қарап отырып қой, қолымызды солардан көмек болады деп апарды қой. Бүгін жерлеген Асылтас Әренованың мәйтіне кеше облыстық ауруханадағылар сот медициналық сараптама жасатқан. Ал денсаулық сақтау басқармасындағылар келіншектен неден қайтыс болғанын сараптама нәтижесінен кейін айтатындарын жеткізді. Областной многопрофильной больнице данная пациентка была полностью осмотрена. Облыстық көпбейінді ауруханада науқасты толықтай уролог тексерді. Бүрегіне ультра дыбыстық зерттеу жүргізілді. Оған сәйкес ем тағайындалған болатын. Алайда науқас тағы да бізге келіп түсті. Оны жансақтау бөліміне жатқызғанымызбен жағдай күрт нашарлап көз жұмды. Басқарма мамандары сараптама нәтижесі бойынша қалалық не облыстық аурухана дәрігерлерінің олқылығы анықталған жағдайда жаза қолданатындарын жеткізді. Қазір облыстық көпбейінді ауруханада қызметтік тексеріс жүргізіліп жатыр. Ал полиция марқұмның туыстары тарапынан арыз түсірілсе, қылмыстық іс ашатындарын айтты. Диана Сапарқызы, Медет Медресов, Информ бюро, Батыс Қазақстан облысы. Қажылық сапарға бармақ болған Алматы мен Шымкент тұрғындары Кәусар Тревел туристік компаниясына алданғандарын айтады. 5 парыздың бірін орындауға ниет еткендер сапар билетін алу кезінде әлеуметтік желідегі туроператорларды таңдаған.
Жеңілдігі көп жарнамаға сеніп, тірнектеп жиғанымызды бердік дегендер енді қағбаны айналудың орнына қаражатымызды кері қайтарумен айналысып жүрміз деп күйінеді. 5 парыздың бірін орындауға ниет еткен тұрғындардың басым бөлігі туроператор таңдау кезінде әлеуметтік желіге зер салдық дейді. Кәусар Travel-ді танымал адамдардың жарнамалауы және өзге компаниялардан құны арзан болуы бірден елтіп әкеткенін жасырмайды. Осылайша әрқайсысы қасиетті сапар үшін 500 мың теңгеден санап берген. Ал алдандық дегендердің саны күн сайын артып жатыр дейді. Мына мен қолымда список тұр, бұл жерде 800 адам списігі, бірақ ол бұмен тоқталған жоқ әлі. Содан кейін бұл списікті 2-ге көбейту керек. Неге десеңіз, мысалы мен 2 адам қалдым жолдаманы. Бірақ мен бұл жерде жалғыз өзім ғана жазылып тұрым. Сондықтан өзіңіз ойлай беріңіз енді, ары қарай 2-ге көбейткен жағдайда бұл 1,5 адамға жетейін деп тұр. Құлшылық жасауға ниет еткендер 2-3 ай бұрын ақшаларын төлеп қойған екен, бірақ қолымызға сертификат пен мөрі бар түбіртіктен басқа ештеңе бермеді дейді. Ал қаражатты жеке адамға аударым ретінде де қолма-қол ақшалайда бердік деп отыр. Бір үйден 5 адам наличка алып барғанбыз ақшаны. Олар алды да осындай сертификат не чек берді, фискальный чек берген жоқ, договор жасаған жоқ. Кәусар Travel-ге сенген шымкенттіктер де не қажылыққа бара алмай, не қаржысын ала алмай жүр. Полиция департаментіне келуден шаршадық деген жәбірленушілердің тергеу ісіне де күмәні көп. Сөздерінше арада ай өтсе де өзгерген ештеңе жоқ. Уәдеге тойдық деген тұрғындар бүгін басқарма алдында жанайқайын жеткізді. Ешқандай бір күмән болған жоқ, өйткені жұлдыздар бізге кәдімгідей жарнамалаған, белді осы халқымыздың кәдімгідей алда жүрген тұлғалар жарнамалағаннан кейін біз бар иманымызбен сендік. Шымкенттің өзінен бізде бір 200 жәбірленуші адам бар. Одан үлкен чатымыз бар. Ол жерде 700-ден астам жәбірленуші адам бар. Осы Кәусар Travel-дан алдандық, жәбірлендік деген. Менің мысалы маған берген ол қыздардың чектері мынау товарға арналған чек екен. Кәдімгі магазиннен сауда жасап товар алатын чек. Қажылыққа барамыз деп қаржысыз далада қалғандар тек Шымкент тұрғындары емес. Өздерінің алданғанын біліп қалалық полиция басқармасына бүгінде еліміздің әр аймағынан 120 азамат арыз түсірген. Ал орталықтың өзі қазір жабық тұр. Негізін салушылардың бірі алаяқтық бабы бойынша қамауда. Күдікті ретінде әзірге бір азамат қана ұсталған. Бұл қылмыстық іс бойынша қазірден күдікті қамауға алынған Шымкент қаласының тұрғыны 1996 жылы. Қазіргі таңда тергеу сатысы, тергеу құпиялығына байланысты қылмыстық іс бойынша оны біз ақшасын қайтармау жайында жария етілмейді. Айта кетейік, қаңтар айында қажылыққа барамыз деп Кәусар Travel-дан жолдама алған қазақстандықтар жолда қалған еді. Арзан бағаға сенген отандастарымыз компаниядан әлі күнге дейін соқыр тиында қайтармағанын айтады. Бауыржан Жақсымбет, Назерке Үкібасова, Думан Сүлеймен, Информбюро. Алматы облысында тоқтаусыз жауған қар аралас жаңбырдан соң тауда лай көшкіні жүріп, жақын маңдағы үйлерді басып қалған. Көп көлемде түскен топырақтан тіпті баспаналардың қабырғасы жарылып, терезесі шағылған. Дәл осындай жағдай бұл маңайда бірнеше жыл бұрын да болыпты. Сол уақыттан бері ештеңе өзгерген жоқ дейді тұрғындар. Бесағаш ауылына қарасты Бурабай қалашығы тау бөктерінде орналасқан. Бірнеше күннен бері жауған қар аралас жаңбырдың әсерінен лай көшкіні жүріп, үйлерді басып қалған. Құлаған топырақ баспаналардың терезесін шағып, қабырғаны жарып жіберген. Бірнеше жыл бұрын дәл осындай жағдай бізде болған, қателеспесем осы үйлер еді. Әкімдік сол кезде де келген, бірақ қайталанып жатқанын көріп отырсыздар. Бір ғана тексеру аз. Төтенше жағдай департаментіндегілер 360 текше метр топырақтың түскенін айтып отыр. Сонымен бірге жанындағы тағы бір баспанаға қауіп төніп тұр дейді. Апатты жағдайдағы үйлердің тұрғындары эвакуацияланған. Қазіргі уақытта келтірілген залал көлемін анықтау үшін арнайы комиссия құрылыпты. Ал жергілікті әкімдіктегілер болса, 1000-нан астам үйдің таулы аймақта тұрғанын айтады. Олардың барлығы қауіпті жерде орналасқандықтан баспана салуға рұқсат жоқ дейді. Негізі рұқсат жоқ, мынау тауды кешуге болмайды. Бұл енді ана тас тау емес. Грузиядағындай бұл топырақ, сары топырақ су тигеннен кейін сағыз болады. Бірақ специалистер келіп, біз мына жерге техника алып келіп, бобка алып келіп, есік алдында топырақ шығарамыз деп шешім қабылдадық. Соң бастап атқан кезде сол кісілер келіп, тесуге болмайды деді. Сонымен бірге ауыл әкімі 2019 жылы берік қоршауды орнаттық дейді. Соның әсерінен баспаналарды толыққанды топырақтың басып қалуынан қорғап қалды деп отыр. Ал жергілікті тұрғындар бірінші жағдайдан кейін қоршауды өз қаражатымызға тұрғыздық деп отыр. Қазір апатқа байланысты тексерулер жүргізілуде. Оның шешімі қандай болатыны алдағы уақытта белгілі болмақ.
Райгүл Иншибаев, Бауыржан Жақсымбетов, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы облысы. Жалғастырамыз. Алматыда журналистерге 30-дан астам шабуыл ұйымдастырған жасырын топ ұсталды. Арандатушылық шабуылдардың тікелей үйлестірушісі шетелдік азамат әрі білікті хакер екені анықталды. Қазір күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Алматыда арандатушылық шабуылдардың тікелей үйлестірушісі шетелдік азамат, білікті хакер Токарев ұсталды. Оның уақытша тұрып жатқан жерінен шабуылдарды басқару, анонимді телеграм аккаунттарда тапсырыстар беру, орындаушыларды табу және олардың акцияларына ақы төлеу жүргізген техника табылып, тәркіленді. Өткен жылдың соңынан бері қазақстандық журналистер мен блогерлерге бірнеше рет шабуыл жасалды. Көлігін өртеп, ұрып-соғып, қорқытқан фактілер тіркелгені белгілі. Осыған орай құқық қорғау органдары мұқият тергеу жүргізіп, таяуда 18 күдіктіні ұстады. Ішкі істер министрлігі мен ұлттық қауіпсіздік комитеті ведомствоаралық жедел тергеу тобы бақ өкілдеріне шабуыл ұйымдастырды деп күдік келтірген топтың іс-әрекетін әшкерлеп жолын кесті. Оларға қылмыстық кодекстің 115-ші бабы, қорқыту 147-ші бабы, жеке өмірге қол сұғу 158-ші бабы, журналистік қызметке кедергі келтіру 202-ші бабы, біреудің мүлкін қасақана жою немесе бүлдіру және 293-ші бабы бұзақылық бойынша айып тағылуда. Түпкі тапсырыс берушілер де жуық арада анықталады деп отыр министрлік өкілдері. Ауыл партиясының өкілдері еліміздің солтүстігіндегі 3 облысты сумен қамтамасыз етіп отырған Есіл су кәсіпорнының 100-ден астам жұмысшысымен кездесті. Олар ұжым мүшелеріне сайлауалды бағдарламаларының негізгі бағыттарын түсіндіріп, сауалдарына жауап берді. Солтүстік Қазақстан облысына ат басын бұрған ауылдықтар ауыз су мәселесіне кеңінен тоқталды. Олар әлем елдеріндегі таза су тапшылығы жайлы жалпы мәліметтер келтіріп, кәсіпорын қызметкерлерінің жұмысын ерен еңбек деп бағалады. Айтуларынша 2025 жылға дейін еліміздің қалалары 100%-ға, ал елді мекендері 80%-ға ауыз сумен қамтылады. Ауыл партиясының басты мақсаттарының бірі еңбек адамына деген құрметті қайтару. Еңбек адамдардың арқасында елімізді индустриалды аграрлық державаға айналдырып, бақуатты ауыл дамыған қала мен қуатты мемлекет қалыптастырамыз дейді ауылдықтар. Ал жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының мүшелері үгіт-насихат жұмыстар аясында Астана су арнасы мекемесінің қызметкерлерімен кездесіп, пікір алмасты. Кездесу кезінде кандидаттар партияның сайлауалды бағдарламасына кеңінен тоқталды. Бағдарламада қоғам, бизнес және мемлекетті тепе-теңдік жағдайына қайтару, мемлекет пен экономиканы әділ басқару жүйесін қалыптастыру үшін ең алдымен саяси жүйені өзгерту керек екені айтылды. Одан бөлек партияның мақсаты қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыру дейді. Олар әлеуметтік тәртіп қайта қалыптастыру тиіс деген пікірде. Кездесу соңында партиялық қызметкерлері алаңдатқан сұрақтарға жауап беріп, пікір алмасты. Ауыл шаруашылық мәселесін көтердік, экология мәселесін және жастар саясатын мәселесін көтеріп, соның бәрін талқылап, бір ойға келгендей болдық. Қазақстан Халық партиясының республикалық үгіт-насихат штабы Өскемен қаласына барды. Ұйым төрағасы Ермұхамет Ерісбаев қоғамдық бірлестіктің өңірдегі белсенділерімен кездесіп, партияға жаңадан қабылдаған 30 адамға куәлік табыстады. Жиынның күн тәртібінде электоратты кезеңнің 10 күндік қорытындысы шығарылды. Кандидаттар үгіт-насихат жұмыстары басталғалы бері 700-ден астам іс-шара өткізген. Оған 100 мыңнан астам адам қатысқан. Партия өкілдері еліміздің барлық дерлік облыстарын қамтуды көздеп отыр. Тағы да 3000-дай кездесу өткізуді жоспарлаған екен. Металлургтер, дәрігерлер зауыттардағы 14 ұжыммен жүздесіп, партияның сайлауалды бағдарламасын таныстырдық. Мұндай бетпе-бет форматындағы жиындар үлкен маңызға ие. Ал Байтақ Жасылдар партиясының республикалық штабы үгіт-насихат жұмыстарының 10 күндігін қорытындылады. Олар бүгінгі күнге дейін ел бойынша халықпен 3250 кездесу ұйымдастырған, 15 мыңнан астам сайлаушымен кездескен екен. Сондай-ақ партияның республикалық маңызы бар қалалар мен барлық аймақтағы өңірлік штабтарында қызу жұмыстар жүріп жатыр. Халыққа сайлауалды бағдарлама кеңінен түсіндірілуде. Жұмыстар заң шеңберінде жүзеге асырылды дейді штаб басшылығы. Еске сала кетейік, саяси құрылым партиялық тізім бойынша мәжіліс сайлауына 18 кандидат ұсынып отыр. Бір мандат округ бойынша 3 үміткер бақ сынайды. Ал мәслихаттар сайлауына 176 кандидат тіркелген. Алақ жол партиясының өкілдері ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілермен кездесіп, сайлауалды бағдарламасының экономикалық бөлімін таныстырды.
және кездесуде ауыл шаруашылығы саласының болашағы талқыланды. Ақжол партиясының сайлауалды бағдарламасының бір бөлігі ауыл шаруашылығы мен ауыл шаруашылық өнімдерін өндеушілерге арналған. Партия төрағасы ауыл шаруашылығын дамыту жұмыстарын үйлестіру мақсатында агроөнеркәсіптік кешені қауымдастықтарының альянсы мен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Біз барша аймақтарда осы еңбек ұжымдары мен кәсіпкерлері мен халықпен кездесулерді өткізіп отырмыз. Бүгінгі күні қол қойған меморандум идеясы да содан шықты. Ал республика өкілдері болса, Қызылорда облысының кәсіпкерлерімен кездесіп, қатысушылармен пікір алмасып, ұтымды ойларын ортаға салды. Шара барысында шағын және орта бизнес кәсіпорындарының маңызы мен ел экономикасына тигізер пайдасы жөнінде сөз қозғалды. Сондай-ақ кездесуде партия өкілдері ұйымның сайлауалды бағдарламасын таныстырды. Аламанат партиясының сайлауалды штабы арқалықта сайлаушылармен бір қатар кездесу өткізді. Штаб мүшелері партияның сайлауалды бағдарламасындағы өңірлерде әлеуметтік және коммуналдық инфрақұрылымды дамытуға бағытталған басымдықтар туралы айтты. Ерлан Қошанов моноқалалардың проблемалары бір-біріне ұқсас екенін, халықтың көшіп жатқанын, инженерлік желілер мен жолдардың тозығы жеткенін, білім мен медицина саласында шешілмеген мәселелердің барын айтып, үкіметтің арқалықты дамыту мақсатында кешенді жоспар әзірлегенін айтты. Өзге де ақпараттар жөнінде Қызылордада бүтіндей ауыл тұрғындарының жер үлесін пайдаланып отырған кәсіпкерлер үлескерлерге дивиденд ретінде жылына жарты қап күріштен басқа ештеңе бермейді екен. Осылай деп ашынған халық бұл азаматтар инвестор емес, құдды ауылдың қожайындарындай болды дейді. Айтуларынша қожалық иелері не ауылға, не шаруашылыққа жағдай жасамайды. Оның үстіне тұрғындардың шағымын құлақтарына да ілмейді деген жұрт бүгін инвесторлардың ауылдан кетуін талап етті. Жалағаш ауданына қарасты Мырзабай ақын ауылының үлескерлері бүгін қожалықтың басшыларына мәселелерін айту үшін жиналды. Тек күріш егіп күн көріп отырған ауылдықтар талабымыз көп дейді. Алайда басшылар бас қосу басталмай жатып, әртүрлі сылтаумен кейбір тұрғындарды залдан қуа бастады. Тіпті түсірілім тобының жұмысына да кедергі келтірді. Ақыр соңы жиын түйінсіз аяқталды. Тұрғындар қожалық басшыларының осылай елдің мәселесін тыңдамай, не үлескерлерге есеп бермей келе жатқанына 10 жылдай болды дейді. Айтуларынша егістік алқабын қанша уақыттан бері пайдаланғанымен ауылға мүлдем көмек бермеген, сондықтан халықтың жерінен пайда көріп отырған инвесторлар бізге керек емес деп талап етті. Гаражымыз бар, гаражымызды көрсеңіз, бұдан 30 жыл бұрын мен салғанмын соны. Кезінде біз салғанбыз, сол кезде прораб болдым. Сол қазір құлап тұр ғой, бағананы тіреп қойған. Ішіне кіруге ұяласың, ішіндегі техникаларды көрсеңіз, бір жаңа техника жоқ. Мысалы, осы ауылға жағдай жасасын, бір бағдарлама жасасын, былай-былай істейміз деп қойсын, конкретный бір программалар жасап ше. Олай болмаса басқа инвестор көп қой қазір. Қазір қалталы азаматтар көп. Сондай-ақ үлескерлер өздерінің жер үлестері үшін дивиденд ретінде жылына тек жарты қап күріш қана алатындарын айтып ашынады. Бұған шыдамаған кейбір үлескерлер басқа қожалыққа кетпек болған, алайда қожалықтың барлық алқабын өзінің меншігінде көретін инвесторлар оған да рұқсат бермей отыр дейді көпшілік. Ал бұл мәселеге байланысты инвестордың өзі сұхбат беруден бас тартты. Дегенмен ол қожалықта қаржылық қиындықтар бар екенін жасырмайды. Айтуынша ауылдың тұрмыстық жағдайы мен шаруа қожалығы үшін қолдан келер жұмыстарын атқарып келеді. Десе де үлескерлер мен қожалық иелері арасындағы дау бітіммен аяқталмады. Ал көпшілік екі тараптың келіспеушілігінің кесірі, нәпақасын егіншіліктен тауып айранда үйіп отырған аядай ауылдың берекесін қашырды деп қапалы. Абай Нұржанұлы, Информ бюро, Қызылорда. Маңғыстау облысында алғаш рет дүниежүзілік үкіметтік емес ұйымдар күні аталып өтті. Мереке қарсаңында аймақ басшысы қоғамдық ұйым ардагерлерін марапаттап, азаматтардың әлеуметтік мәселелерді шешуге ерекше көңіл бөліп жатқан атап өтті. Соның нәтижесінде Маңғыстау облысындағы ұйымдар жастар саясаты, халықтық әлеуметтік аз қамтылған тобын қолдау мен білім беру саласындағы қызметтерді белсенді үйлестіріп отырған атады. Салтанатты шара барысында облыс әкімі Нұрлан Ноғаев азаматтық қоғамның дамуына үлес қосып жүрген ардагерлерді мерекелік медальмен марапаттады. Олардың қатарында 25 жыл бұрын үкіметтік емес ұйым ашып, мектеп бағдарламасына экономика пәнін қосуға атсалысқан Жақсыгүл Махамбетова да бар. Оның айтуынша 20 жыл ішінде мұндай ұйымдар қоғам мен билік арасында диалог құру мәдениетін қалыптастырған.
Бүгін ашып, ертең жабылып қалатын емес, кәдімгі тұрақты бірнеше жылдан бері қоғамның мәселесімен айналысып келе жатқан ұйымдар бір пайда табуды көздемейді. Бұлардың басты мақсаты қоғамдағы мәселенің шешілуіне ықпал ету. Сондай-ақ, былтыр өңірде алғаш рет қоғамдық ұйымдардың әлеуетін арттыру мақсатында гранттық қаржыландыру тетігі енгізілген. Облыста соңғы 5 жылмен салыстырғанда әлеуметтік маңызы жоғары жобаларды қаржыландыру 43.6% артқан. Өткен жылы 47 әлеуметтік жобаға 406 миллион теңге бөлінсе, биыл қаржы көлемі 602 миллион теңге болып отыр. Былтырдан бері гранттық қаржыландыру мәселесі шешіліп келе жатыр. Және де қаржыландырылған жобалардың және сол жобаларға қатысқан азаматтардың, қолдау көрген азаматтардың да саны жылдан жылға артып келе жатыр. Аймақ басшысы Нұрлан Ноғаевтың өзі жаһандық мәселелерді шешуде үкіметтік емес ұйымдардың рөлі зор екенін, әрі мемлекеттік істерді басқаруға азаматтық қоғамдық институттардың қатысу деңгейі артқанын айтып отыр. Махаббат Нұржанқызы, Информ бюро, Маңғыстау облысы. Бұл Центр Кредит банкінен сатып алуға болатын алтын құйма. Дәл осы қымбат металл сіздің жинақ ақшаңызды инфляциядан сақтауға мүмкіндік береді. Алтын құймалар жайлы толық ақпаратты банк бөлімшелерінде біле аласыздар. Сондай-ақ bcc.kz қосымшасында алтынға онлайн инвестиция салыңыз. Алтынды таңдап, жақындарыңызға сыйлаңыз. Информбюро ұжымының бүгінге дайындаған жаңалықтары осымен тәмам. Эфирде келесі түскенше, сау болыңыздар.